Сен мені өзге жандарды күтпегендей ерекше ықыласпен тағатсыздана күттің. Анамның құрсағына құлағыңды түріп, маған махаббат пен мейірім төктің. Мен бір нәрсені білемін, сенің ең алғашқы ыстық көз жасың бақыт пен қуанышқа толы болды. Балалық шағымдағы сенің жылы жүзің мен махаббатқа толы аялы алақаның әлі есімде. Маған көңіл бөліп, қолдау көрсететін ең сабырлы ұстазым сен едің. Бұл өмірді танып, оны сүюге бір өзің үйретіп едің ғой. Білесің бе, дәл қазір маған сен және сенің сөздерің жеткіліксіз. Себебі сен бізден әлде қайда жырақтасың. Есіңде ме, ең алғашқы қыркүйек, сен өзің мектеп табалдырығын аттағандай мен үшін қатты қуанған едің. Ал кейде тек анамызға айтпаймыз деп сырларымыз бен қателіктерімізді жасыратынбыз. Мен сенімен мақтанамын, себебі сен мені және менің анамды бақытты қыла алатын жалғыз жансың. Сенің әрбір айтқан сөзің жүрегімде мәңгілік өшпестей із қалдырды. Сенің бейнең, жүрісің, айтқан ақылың мен берген тәлім тәрбиең бәрі есімде. Алғашқы түскен ақ шашың мен жанарыңдағы тұп-тұнық көздерің көз алдымнан ешқашан кетер емес. Менің әкем, менің асқар тауым, менің әкем, менің қорғаушым, менің қолдаушым. Мына өмірде әрбір адамға, әрбір жанға әке деген сөз емес, әкенің өзі ыстық ықыласы мен мейірімге толы махаббаты қажет. Мен үшін мына жалған дүниеде әкемдей теңдессіз тұлға жоқ секілді. Мен әкемді сыйлаймын, себебі мен өз әкемнің патриотымын.